Өткен аптада қалада жаңбыр жауды, салдарынан көпшілік серуендейтін алаңдарды арам шөп қаптаған. Мұндай жабайы өсімдікті шауып, белгіленген аумақты қалпына келтіру мақсатында жауаптылар санитарлық тазалық жұмыстарын жүргізіп жатыр. Мамыр айының басынан басталған санитарлық тазалық жұмыстары Астана ауданының 7 аумағында жүргізіліп жатыр. Қазір әр аумаққа 30 шақты жұмысшы жұмылдырылған. Олар арам шөпті жұлумен қатар жаяу жүргінші жолын тазалайды. Саябақтардағы орындықты жуып сырлап, айналаны қоқыстан тазартады. Қазіргі уақытта біздерде шамамен 200 метр квадрат шөп шабылды. Жауын-шашыннан кейін көріп тұрғандарыңыздай шөптің көтерілуіне байланысты жұмыс тоқтатылмай жүргізілуде. Біздің мердігер компаниясының территориясы Мәскеу ауданы, әуе қалашық ауданы, әуежай, болашақ университет аудандары. Сондай ақ белгіленген аумақтың тазалығына 5 мердігер жауапты. Олар міндеттелген жұмысты уақытылы аяқтау үшін қарамағындағы жұмысшыларды қажетті жабдықтармен дер кезінде қамтамасыз етіп отыр. Одан қалды жұмысшыларға Жасыл ел еңбек жасағының жастары да қолғабыс етіп жүр. Өтес Ақтөбе, Техносервис кезет, Нұрлы таң Ақтөбе, Самғау 20-30 және де Батыс Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемелері санитарлық тазалық жұмыстарымен айналысады. Жасыл ел жасақтары жазғы жұмыстарға бастап кетті. Студенттер. Сол студенттермен де жастар ресурстық орталығынан біздің мердігер мекемелер тарапынан студенттерге сұраныс болып, қазіргі таңда осы жұмысшылармен бірге жұмыс атқаруда. Техникалар қазіргі таңда жеткілікті. Шөп шабу жұмыстары маусым айының аяғына дейін жалғасады. Қаланың сәнін келтіру үшін 200-ге тарта жұмысшы білек сыбана кіріскен. Нұрболат Досжан, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.